Жалғастырамыз. Елімізде мемлекеттік рәміздерді қорлағандарға қатысты жаза қатаңдатылып отыр. Енді Қазақстанның әнұран ту елтаңбасын қорлап, заң талаптарын бұзғандар 3000 айлық есептік көрсеткіш, яғни 10 миллион 350 мың теңге көлемінде айыппұл төлеуге міндетті. Болмаса бұзақылар 900 сағаттық қоғамдық жұмыстарға жегілуі мүмкін. Айта кетейік, бұған дейін мемлекеттік рәміздерді аяқ асты еткендерге 6 миллион теңгеден астам айыппұл салынатын еді. Ал бұл айыппұлға қатысты тұрғындар пікірі екіге бөлініп отыр. Бірі қатаң жаза болғаны жөн деп санайды. Кейбірі қастерлі құндылықтарды қорғаған абзал, бірақ бірінші қателік үшін ескерту берген дұрыс дейді. Менің ойымша дұрыс барлығы. Өйткені әрбір Қазақстан Республикасының әрбір азамат мен азаматшасы еліміздің жеке рәміздерін білуге, оны қорғауға әрқайсымыз міндеттіміз. Өтірік айтқан қасасын, ана депутаттар, министрлер бар, айтып істемеген нәрсе соларға қасасын, 10 миллион, 100 миллион деп сасын оларға. А енді бұлай рәміздерді, рәміз болсын, өкімет дұрыс болсын, рәміздің де құрметтейді. Бұл халықты іздеп әкетсе ғой, бүйтіп қарасаң. Онсыздан неғып жатқандар аз емес шығар. Бірінші ретте ескерту жасағаны дұрыс деп ойлаймын. Егер ол қайталанып жатқан болса, міндетті түрде штраф төлеу керек. 10 миллион деген сұмдық қой енді ол. 1 миллион айлық болып, жұрттан 100 мың айлық күн көріп отыр, 10 миллион деген не?